Бізде Мырзабек пен Ердәулет. Жігіттер, қош келдіңдер дейік студияға. Мен сіздерге бүгін қазақ тарихына байланысты жалпы тарихи тұлғалардан, біздің тарихымыздағы ұлттық салт-дәстүрімізге байланысты, ойындарымызға байланысты сұрақтар, керісінше суреттер көрсетем. Сол суреттерге байланысты ойларыңды айтсаңыздар. Алғашқы сурет, қане қыз жігіттер дайынбыз ба? 1, 2, 3. Мына жерден біз не көріп тұрмыз? Балалар тоғызқұмалақ ойнаған. Аха, тоғызқұмалақ ойын ойнап жатыр. Ердәулет, білеміз бе, бұл қандай ойын? Жоқ. Білмейміз бе? Қазақтың ұлттық ойыны. Дұрыс, қазақтың ұлттық ойыны. Қалай ойласыңдар, қыздар жақсы ойнай ма, ұлдар жақсы ойнай ма? Елді елу. Елуде елу. Тоғыз құмалақты мен бұрында ойнаған жоқпын, ешқашан ойнаған емеспін, бірақ мен тоғыз құмалақты өте жақсы ойын деп ойлаймын. Балаларға андай бір тиісті нәрсе деп ойлаймын, бір пайдалы сондай нәрсе деп ойлаймын. Мен бір рет ойнап көргем. А, ойнап көрдің ба? Бір рет қана. Аха. Қалай болды? Жақсы. Иә. Қалып қойған секілдісің ғой. Атылып қалдым. Бәсе, одан кейін ойнамай қойған секілдісің, иә? Ойнаған жоқпын. Қазақтың ұлттық ойындарын қай кезде ойнаймыз, қыздар? Наурыз мейрамында. Иә, наурыз мейрамында көбіне ойнаймыз, иә? Иә. Ал алда бізде қыркүйек айында, одан кейін 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойыны болады, иә? Сол кезде де біз жалпы қазақтың ұлттық ойындарын көруге мүмкіндік тағы бір мәрте болады. Сондықтан баруға кеңес беремін, көруге, иә? Осы астанамызда болады. Тоғызқұмалақ қазақтың ұлттық дәстүрлі ойындарының бірі. Ақыл ойды дамытуға арналған ойын. Та-дам! Бұл көкпар ма? Әлде байге ма? Бір ойын ғой, қазақша. Иә, иә, иә. Сол жүріп бара жатқанда бір бірдене көк түсті ма, қызыл түсті ма алып жүріп, соны бір үлкен доңғалақтың ішіне салу керек. Ескіні алып алсам, балаларын туғызып алып, содан кейін барып қуырдақ істейтінем. Екі қоймен. Бұл бір бизнес жоспар болды ғой. Неткен жоспар. Алиса, сіз не істейсіз? Ешкіні алып алып. Балаларын туғызам бірінші. Содан кейін ғана адамдарға сатып басын. А, одан кейін оны сатасы. Одан кейін барып етін жейміз, иә? Күшті қыздар жоспарларың. Дөңгелек болады. Жарқа қолдан жасалған қойды, немесе сондай заттарды, жоқ, сол сияқты заттарды өздері жасап, соған көкпарға арналған заттармен ойнайды. А, айтпақшы жігіттер, көкпар ойынын қашан көре аласыздар, айтайын ба? Осы биыл 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойыны өтеді Астанада. 8-ші қыркүйекте, 10-ші қыркүйекке деп. Дұрыс. Көкпар Орталық Азия халықтары арасында кең тараған ойын түрі. Көкпар тарту сияқты ұлттық ат спорты ойындары басқа да шығыс елдерінде де бар. Асық ойнауды білесің бе? Иә, біз ағай үйреткен сыныпта. Асық атуды кейбір кезде аптасына бір рет, айына бір рет солай. Асық атуды мен соңғы рет 3-ші сыныпта ойнағам. Наурызда бізде сондай асық ату ойыны болған. Асық атудан екі асықты бірден алып алған, осылай жинап алған. Ең рекорд жинаған мен тұғым, екеуін ғана. Басқалар бір-бірден сондай тегіз алмай қалуда болды кішкене. Бірақ мен рекорд жасап, екеуін салдым. Дейсің ғой, жақсы көздеймін дейсің ғой. Иә, мерген болып тұрмыз ғой сонда, иә? Асық ату қазақ халқының дәстүрлі ойыны. Асық ойыны күндіз де, түнде де ойналады. Күндізгісі мергендікке, түнгісі ептілікке баулиды. Ал мына жерде, Ердәулет, не істеп жатыр? Күресіп жатыр. Иә, күресіп жатыр. Бұл қандай күрес түрі? Қазақша. Дұрыс. Менің ағам кішкентай кезінде қатысқан ағам. Ол кісі қазір уже 30-ға келіп қалды. Ауылда көбінесе осы наурыз мерекесі болғанда далада осы істейді ғой. Иә. Қазақша күресті. Былай көбі
нені? Қызылды жамбасқа лақтырады. Қазақ күресі қазақтардың ең көне спорт түрлерінің бірі. Қазіргі Қазақстанда бұл жекпе-жек өнері халық арасында үлкен сұранысқа ие. Қазақ күресі 1938 жылдан бері республикалық жарыстар бағдарламасына кіреді. Алдынан қараңдар жігіттер. Мынау қандай сурет? Не көріп тұрмыз? Адам жылқының үстінде бүркітпен аң аулауға шығатқан шығар. Бәлкім, бәлкім, иә, аң аулауға шыққан болар. Бүркіт ол адамның аң аулайтын кезде жақын досы деп ойлаймын. Өйткені адам аң аулаған кезде өзімен бірге бүркітті де алуы мүмкін. Өйткені бүркіттердің тырнақтары өте өткір болғанымен, олар аңды тез ұстай алады. Бүркіт ол киелі құстардың бірі, ол біздің туымызда да бар. Және де олар жеті қазынаға да кіреді. Бүркіт бұлайынша қазақтың символы деуге де болады. Ол жерде біз кімді көріп тұрмыз? Жылқыны, адамды және бүркітті. Аңшы, ия бол? Ия. Ердәулет, телефонды отырған қызық па, ауылға барған қызық па? Ауылға барған қызық. Қандай тамаша, неткен күшті жауап. Құсбегілік, бүркіт, ителгі, қаршыға сияқты жыртқыш құстарды қолға үйретіп, аңға, құсқа салатын саятшылық өнердің бір тармағы.